Қайырлы түн, қымбатты көрермен, тікелей эфирде әдеттегідей мың бірдің бағдарламасы. Бүгінде өзекті мәселелерді мамандармен талқылаймыз. Армысыз көрермен, қалдарыңыз қалай, бұл апта сәтті болсын деп тілейміз. Біз эфирімізді бастаймыз, сіздер үшін әдеттегідей мың бірдің ұжымы қызмет етеді және мен Айгерім Сейфолла, әріптесім Ғалымжан Кеңшілік. Бүгін көретіндеріңіз. Қызылордада Сырдария өзеніне шомылуға барған екі жас өспірім суға батып кетті. Қайғылы оқиғаға не себеп? Бүгін департамент өкілінен білеміз. Елімізде шомылу маусымы басталды. Ата-аналар мен балалар қауіпсіздік шараларынан хабардар ма? Өзен көлге барғанда не ескеру керек? Министрлік өкілінен сұраймыз. Жасанды су қоймасына барып суға кеткен балықшыларды іздестіру жұмысы қалай жүріп жатыр? Бүгін анықтаймыз. 75 жастағы ауыр атлетші Дәрібай Оспанов Ақшта пауэрлифтингтен өткен әлем чемпионатында күміс жүлдеге ие болды. Дүбірлі додаға ұлымен бірге аттанған қарияның айтары бар. Арнадан алсамаңыздар. 84 жасында ат құлағында ойнайтын әжейдің құпиясы неде? Қартайған шағында жылқының жалынан ұстаған қариямен бүгін тілдесеміз. Өткізіп алмаңыздар. Қымбатты көрермен, бүгін өте маңызды мәселелерді қозғаймыз. Қызылордада Сырдария өзеніне шомылуға барған екі жасөспірім суға батып кетті. Қайғылы жағдай қала іргесіндегі Ягодка саяжайының маңында болған. Өте өкінішті. 9 сынып оқушылары дарияның шомылуға қауіпті және тыйым салынған аумағына түскен екен. Іздестіру жұмыстарының нәтижесінде 3 метр тереңдіктен екі баланың денесі шығарылды. Енді балалардың отбасына қайғырамыз, көңіл айтамыз. Енді дәл қазір бізбен байланыста Қызылорда облысы төтенше жағдайлар департаменті жедел құтқару жасағы республикалық мемлекеттік мекемесінің басшысы Бақыт Ембергенов шығып отыр. Бақыт мырза, қайырлы кеш. Кеш жарық, құрметті көрермендер, саламатсыз ба, Айгерім? Бақыт мырза, айтыңызшы, бұл екі бала мынау тыйым салынған шомылуға, тыйым салынған жерге барған екен. Ешқандай белгі болмаған ба ол жерде? Қалай барып жүр? Оқиғаны баяндасаңыз. Иә, айта кетейін, негізі оқиға бірінші маусым күні 18 сағат 27 минутта біздің жедел құтқару жасағының кезекші диспетчерлік пунктіне түсті. Қызылорда қаласы маңында Ягодка саяжайында Сырдария өзенінде екі баланың суға батып кеткені жөнінде хабарлама. Соған байланысты жедел құтқару жасағының екі техника, алты қызметкер 18 сағат 50 минутта оқиға орнына жетіп, су асты іздестіру жұмыстарын жедел түрде бастап кеттік. 19 сағат 30 минут шамасында 2008 жылғы жасөспірімнің денесі Сырдария өзенінің жағасынан 30 метр жерде 3 метр тереңдіктен алып шықты. 19 сағат 35 минутта 2009 жылғы жасөспірімнің денесі жағадан шығарылды. Ол 3 метр жерден. Негізі барлығы ол жерге 5 бала барған. Бізде Қызылорда қаласында жаңағы
18-ші автобус немен сол саяжайға қатынайды, соған арнайылап суға түсуге барған екен. Өткен неге айтып отырғаны, қазіргі таңда Қызылорда қаласының жанынан өтетін Сырдария өзенінде құтқарушылар барлығы сол неде күшейтілген жұмыстар үстінде суға түсірмейміз Сырдария өзеніне, бірақ олар сол таса жерге барып өздері сол суға түскен. Түсінікті. Енді жалпы арнайы белгілер, ескертпе тақталар орнатылған ба? Жалпы насихат жұмыстары қалай жүріп жатыр? Енді Сырдария өте қауіпті өзендердің бірі ғой, құйын көп ол жерде алып кететін. Иә, ол жаңа негізі ол жерде шомылуға рұқсат етілмеген қауіпті аймақ санатында, әлбетте бұл ағыс қатты Сырдария өзені, сол себепті яғни саяжайда суға түсуге қауіпті аймақ тақырыбында екі ескерту тақтайшасы орнатқан болатын. Ең өкініштісі сол суға батып кеткен бала сол тақтайша маңында суға шомылған. Облыс су айдындарында қазіргі таңда 63 қауіпті учаскелері белгіленген. Сол қауіпті учаскелер барлығына Қызылорда қаласы әкімшілігі, аудан әкімшіліктерінен барлықтар неден құзырлы орындардан ескерту тақтайшалары қойылған. Және анау аудан орталықтарында, қалада көп жерде бізде билбордтар ілінген, бірақ соған қарамастан сондай жағдайға қазір келіп отыр. Енді өкінішті әрине. Балалар өзі жалпы суға жүзу білетін балалар ма екен? Қасындағы 5 бала болды дедіңіз ғой, солар не деді? Енді біз барып сұраған кезде екі куәгер бала болып отыр, негізі 5 болған. Біз барған кезде екі баламен жедел жәрдем нелері жедел жәрдем бригадасы жұмыс жасап жатыр екен және полиция қызметкерлері. Енді 5 баланың 3-і суға түскен, біреуі әрен деген судан шыққан. Енді оны айтып кету керек, сол жердің негізі суының Сырдария өзенінің қатты ағысы бар және ол жер ұйық болып есептелінеді. Ол жерге суға үлкен кісі түссе де ол жерде судың астына тартып кетеді. Өйткені ол жерде орыс айтқан водоворот деген жер бар, жаңа су айналады, суға тартып кетеді адамды. Бірақ осы қалған екі жолдасы жаңағы Сырдария өзенінен батқан балдарды көріп неге саяжайға жүгірген. Ол негізі 18 шамасында суға батқан, бізге 18 сағат 27 минут шамасында суға түсті, неге хабар келді. Түсінікті. Енді шомыл маусым енді басталып жатыр ғой, былтырғы маусымда жағдай қалай болды, статистика не дейді? Былтырғы маусымда бізде 23 жылы су айдындарында 34 адам суға кеткен болатын, оның ішінде 8-і кәмелеттік толмағандар. Енді биыл айтатын болсақ, 5 айдың көлемінде бізде 8 адам суға кетіп отыр, оның ішінде 2 ересек және 6 бала. Осы суға түсу маусымынан бастап бірінші рет кетіп отырған 2 бала болып тұр. Алдындағы кішкентай балдар, енді оны айта кету керек, ол бізде сәуір айынан бастап суға кеткен фактілер болды. 20 жылғы Қазалы ауданындағы Майдакөл селолық округінде 20 жылғы кішкентай бала Бекарыстан би каналына суға абайсызда түсіп кеткен. 15 сәуірде Шиелі ауданы Бестам ауылында суға түсіп кеткен, ол да сонда Арасетин каналы болады. Қазалы ауданында жаңа Ақтан батыр несінде елді мекенде сол бір жерде 2 рет бізде 27 жылғы тағы бір бала суға түсіп кетіп отыр. 21 неде мамырда Жаңақорған ауданында тағы бір бала суға кетіп отыр. Негізі бұлардың барлығы кішкентай балалар, 3-4 жастан 6 жасқа дейін суға түсу несін білмейді және ересектердің қарауынсыз қалған балдар. Бұл яғни биылғы статистика айтып отырғаныңыз, иә? Соңғы статистика ғой бұл. 5 ай ма, соңғы 4 ай ма? Иә, биылғы статистика бойынша бізде қазір 8 адам суға кетіп отыр, оның ішінде 2 ересек адам, біреуі ішімдік ішіп бізде Қызылорда қаласында суға кетті және Қазалы ауданында мал іздеп жүрген малшы атпен суға негізі құлаған, аты өзі келген. Біз іздестіру жұмыстарын жүргіздік, енді мал жайылым несінде бағытында іздедік, бірақ ол басқа жақтан шықты, суға неғылып құлап қайтыс болған. 2 ересек осы күнге және 6 бала бізде тіркеліп тұр. Оның ішінде суға арнап суға түсу маусымында 2 бала, кешегі соңғы кеткен 2 бала суға кетіп отыр.
Өкінішті әрине, айдың күннің аманда осылай, аяқ астынан ойламайды ғой ешкім суға кетемін деп. Қапыда ата-аналары көз жазып қалып жатыр балаларынан. Сондықтан рахмет сізге, Бақыт мырза. Енді сіздерге көп жүк түседі мұндайда. Төтенше жағдайлар қызметкерлеріне әдетте, сондықтан сіздер аман болыңыздар, дер кезінде көмек көрсете біледі деп сенеміз. Рахмет бізбен байланысқа шыққаныңызға. Алғыс білдіреміз. Тағы бір нәрсе айта кетсем, рұқсат болса. Әрине. Иә, қазіргі таңда біздің Қызылорда облысы төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері төтенше жағдайлар министрінің бұйрығына байланысты және департаменттің бұйрығына байланысты күнделікті 14 сағат 00-ден 21 сағат күн батқанға дейін су айдындарында жүр. Жаңағы 24-ші жылғы суға шомылу маусымы кезінде қауіпсіздік шараларын ұйымдастыруға. Соған байланысты қала өзіміздің қала тұрғындарына тағы да біз күнделікті ескерту жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Бірақ негізі сол балдарды, кішкентай балдарды қараусыз қалдырмауларын сұраймыз. Ол бойынша күнделікті айтып жеткізіп жатырмыз. Рахмет байланысқа шыққаныңыз үшін. Енді төтенше жағдай орын алмасын деп тілейміз. Енді өзімде енді балалық шағым сол жастық шағым Сырдарияның жағасында өтті ғой. Расымен де ағысы өте қатты, ұйықтар өте көп. Біз қорқатынбыз кәдімгі суға түсуге. Арнайы жағажайлар бар, берілген, белгіленген, сол жерге бар. Ол жаққа барғанның өзінде де ата-аналар, құрметті ата-аналар, балаларды қараусыз қалдырмаңыздар. Балаларды жеке өздерін жібермеңіздер. Мен шомылу маусымы енді басталып жатыр. Ал бізде осындай жағдайлар орын алып жатыр. Бізде шаңған әзіліс, содан кейін тақырып жалғастырамыз. Жасанды су қоймасына барып суға кеткен балықшыларды іздестіру жұмысы қалай жүріп жатыр? Бүгін анықтаймыз. Біз эфирімізді әрі қарай жалғастырамыз. Енді Қарағанды облысы Шахтинск қаласынан 2 шақырым жердегі жасанды су қоймасында 1 маусым күні қайықпен кетіп оралмаған 2 ер адамды іздестіру жұмыстары әлі де жалғасып жатыр. Иә, осы орайда дәл қазір бізбен байланысқа, тікелей байланысқа Шахтинск қаласының төтенше жағдайлар бөлімінің басшысы Мадияр Әбдікәрімов қосылып отыр. Мадияр мырза, қайырлы түн. Кеш жарық, құрметті көрермендер. Мадияр мырза, енді айтсаңыз оқиғаны өзіңіз. Мынау жасанды су қоймасына 2 балықшы кетіп, біреуінің денесі табылды деп жатыр. Екіншісін әлі іздеп жатырсыздар ма? Дәл солай іздеп жатырмыз. Қазіргі уақытта Қарағанды облысының төтенше жағдай департаментінің күштерімен жаңағы моторлы қайық аударылған жерден оңтүстік бағытта су асты іздестіру жұмыстары жүргізілуде. Және су айдынының маңайында еріктілер жұмылдырылып жан жағын қараудамыз. Енді болжам бар ма? Не үшін аударылған моторлы қайық суда? Не себеп болды? Моторлы қайық болжамымыз бойынша моторға аудың оралуынан байланысты балықшылардың өздерінің нелері. Енді Мадияр мырза, естілмей кетті сіздің жаңа сөзіңіздің аяғы. Жалпы бұл жасанды су қоймасына балық аулайды екен, әдетте адамдар шомылуға барады екен. Бұл рұқсат етілген жер ме, әлде рұқсат етілмеген бе? Суға шомылуға тыйым салынған жер. Балық аулауға өзі балықшылар барып балық аулайды сол жерден. Жаңағы суға кеткен балықшылар сол жерде өздері қарап балық шаруашылығымен айналысқан. Енді ол жерде анау арнайы тақталар бар ма, ескертулер, бұл жерде шомылуға болмайды деген? Жалпы Шахтинск қаласы бойынша биыл 14 тақта орнатылған болатын, соның бірі сол су айдынында орналастырылған. Түсінікті. Енді ал іздестіру жұмыстарына қайта келейікші, қанша техника, қанша маман жұмылдырылған? Қазіргі уақытта Қарағанды облысының төтенше жағдай департаментінен 6 адам құтқарушы, 2 единица техника жұмылдырылған және жергілікті атқарушы органнан 10 ерікті жұмылдырылды. 5 қызметкер жергілікті полиция бөлімінен қатысуда. Енді тірі қалуы мүмкін бе жалпы екінші балықшының? Осы жерде олар балық шаруашылығымен айналысса қалай деп ойлайсыздар? Қандай болжам бар? Ендігі уақытта әлі денесі табылмаса белгісіз,
бірақ енді біз жұмыстар, іздестіру жұмыстарын жүргізудеміз. Біз суасты іздестіру жұмысын жүргізіп атсақ, жергілікті полиция бөлімі нақты іздестіруде. Мекенжайларға. Жақсы, рахмет. Енді қалайда болсын, адамдар ондай кезде абай болсын деп айтамыз. Құлақ ассын осындай ескертулерге деп, және жаңа айтып жатыр ғой, Шахтинск қаласының маңайында 14 тақтайша орнатылған деп, сондай тақтайшаларға міндетті түрде қараңыздар, назар аударыңыздар, шомылуға болмайды, бұл жерге баруға болмайды деген ескертпелерге құлақ асқан жөн, өйткені өмір аяқ астынан ешкім білмейді, иә? Дәл солай. Енді қауіпсіздік шаралары туралы міндетті түрде айтамыз, сәлден соң бізде шаңғы үзілістер қазір.